Атырау қаласында нөмірі 22-ші Әлия Молдағұлова атындағы орта мектепте инклюзивті кабинет ашылды. Ол ерекше қажеттіліктері бар балаларға қажет құралдармен жабдықталған. Бұл шаһарда ашылған 10-шы кабинет. Аядай ғана мына бөлмеде ерекше балалар өзін жайлы сезінеді. Сабақ кезінде мазасы болмаса осында асығады. Мамандар да балалардың ортаға тез бейімделіп қалыптасуы үшін мұндай кабинеттердің көмегі зор екенін айтады. Бұл кабинеттің бірден бір пайдасы, яғни қалыпты ортада ерекше балалардың қалыпты ортаға бейімделуіне көп әсер етеді. Өйткені бұнда түзету жұмыстары, яғни ұсақ моторика жұмыс жасайды, бұл кезде зейін ашады балалардың, және дефектологиялық, және логопедтік тұрғысынан үлкен қолдау көрсетіледі психология жағынан. Балалар өзін ортада қалыпты сезінеді. Ерекше білім беруді қажет ететін балалардың саны жыл сайын артып барады. Қазір өңірде 3000-нан астам бала бар. Ата-аналар да арнайы кабинеттер көбірек ашылса дейді. Әлия Молдағұлова атындағы орта мектептегі инклюзивті кабинет те ата-аналардың ұсынысымен қолға алыныпты. Мұндағы 23 балаға арнайы мамандар көмек көрсетеді. 23 баланың 4-теуі педагог ассистентті қажет етеді, соған жүгініп жұмыс жасайды. Қалған 20 оқушымыз әртүрлі мамандардың арнайы психологтардың, дефектологтардың, логопед мамандардың жүгінуімен дәріс алуда. Бос уақыттарында, мысалы, еңбек сабақтарында, музыка сабақтарында, дене шынықтыру сабақтарында балалар қатыспайды. Сол уақыттарда сабақ кестесіменен әрбір маман келіп арнайы 20 минут, 25 минуттық жұмыстарын жасайды. Өңірде білім саласында маман тапшы. Қажеттілікке қарай инклюзивті кабинеттер ашылса, логопедтерге де сұраныс әлдеқайда артатынды белгілі. Асланбек Шығыр, Темірлан Сұлтанғазиев, Жандос Рахметуллин, Хабар 24, Атырау.